Шымкент қаласындағы Қажымұқан атындағы орталық стадионда волейболдан 2010-2011 жылы туылған қыздар арасында Шымкент қаласының ашық біріншілігі өтті. Бас жүлдеге үмітті Шымкент қаласы мен Қызылорда облысының волейболшылары ақтық бәсекеде кездесті. Биыл спортшылар үшін аса жауапты жыл. 4 жыл сайын алауы жанатын кезекті жазғы олимпиада ойындары Францияның астанасы Парижде өтеді. Қазір қаламызда жоғары санаты саңлақтардың олимпиадалық жолдамасы жеңіп алу үшін жан-жақты әлемдік жарыстар басталды. Шымкенттік оқ ату шебері Никита Черюикин алғашылардың бірі болып Индонезия астанасында өткен олимпиада лицензиясын жеңіп алды. Ал еліміздің намысын болашақта қорғайды деген жасөспірімдер мен бойжеткендер волейболдан қала біріншілігінің жарыс жолында бақтарын сынап жатырым. Жақында ғана Шымкент қаласының нөмірі 13-ші ойын түрлерін балалар мен жасөспірімдер спорт мектебіне басшы болып тағайындалған Мұзафаша Жахангир Аблаев спорттық ойындардың төресі волейболдың кеңейту үшін жан жақты жұмысын бастады. Ұлдар арасында жерлестеріміз бас жүлдеге ие болды. Енді қыздар арасында шаршы алаңда бақтарын сынап жатқан 10 команданың арасынан Қызылорда облысы мен Шымкент қаласының құрама командасы ақтық бәсекеге жолдама алды. Наталья Сон баптайтын шымкентті қыздар қызылордалық қарсыластарынан айласын асыра алмады. Биыл талантты қыздарымызға күміс жүлде бұйырды. Ал жүлделі үшінші орында осы мектептің командасын ұтқан Тараз қаласынан келген волейболшылар иемденді. Енді жеңімпаз команданың спортшылары Шымкент қаласының құрамасына алынып, республикалық чемпионаттарға қатысады. Ілияс Жолдас, Күнту Арынбек, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.